Қазақ халқының мақал-мәтелдері, пословицы и поговорки казахского народа. Ата-ана мен бала, отец, мать, дети. Қарға баласын аппағым дер, кірпі баласын жұмсағым дер. Ворона зовет свою птенца беленьким, еж своего детеныша мягоньким. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Дети живут своими интересами, мать детей заботами. Балалы үй базар, баласыз үй мазар. Дом с детьми базар, дом без детей мазар. Ананың сүті бал, баланың тілі бал. Молоко матери мед, язык ребенка мед. Ата байтерек, бала жапырақ. Отец дерево могучее, дети его листья. Ата асқар тау, ана бауырындағы бұлақ, бала жағасындағы құрақ. Отец гора, мать родник у подножия горы, сын тростник на берегу родника. Без саусақ бірдей емес, 5 пальцев на одной руке, а все разные. Әкесіз жетім, жарты жетім, шешесіз жетім, анық жетім. Ребенок без отца – полусирота, ребенок без матери – полный сирота. Баланды жұрт мақтаса, бәрінен де сол сүйініш. Самая большая радость отцу, когда сына хвалят. Баланың жақсысы сүйініш, жаманы күйініш. Хорошие дети радость, плохие горе. Елдің анасы. Мать, родившая героя, всему народу мать.